Я темір тұлпар жөнделерау. Бақилық болған еліміздегі балалардың орнын кім толтырады? Ақтөбе облысының Шалқар қаласында жол апатына ұшыраған жасөспірімдердің барлығы бір мектепте, бір сыныпта оқыған. Бұл туралы бүгін облыстық білім және денсаулық сақтау басқармасының өкілдері мәлімдеді. Қазір ауруханада жатқан екі баланың жағдайы орташа. Біреуіне операция жасалуы мүмкін, оларды облыстың білікті дәрігерлері қарап жатыр. Жасөспірімдердің бірі апат орнында көз жұмды. Екінші қыз балада кеше кешкісін ауруханада қайтыс болды. Ал үш ер баланың бірі алғашқы медициналық тексерістен соң үйіне жіберілді. Қалған екеуі облыстық ауруханада. Біреуінің балтыр сүйектері сынған, екіншісінің сан сүйегі сынған. Балтыр сүйегі сынғанға да екі балаға да қаңқадан тарттыру әдісі қолданып сүйегін жетіп қойдық. Ол балалар жатыр жаңағы төсек операция екіншісін жаңағы сан сүйегі сынғанға алдағы уақытта екінші операция болады. Қазір жол көлік оқиғасына нақты не себеп болғаны тексеріліп жатыр. Белгілісі, өткен сенбіде көлікті балалардың бірі әкесіне айтпай алып кетіп, Шалқар Бозой бағытындағы автожолда апатқа ұшыраған. Көлік ішінде екі қыз, үш ер бала болған. Барлығы бір сыныптың оқушылары. Сөздеріне қарағанда бұрын соңды айдамаған, үйлерінде болмаған, алып кеткен. Әлі ешкім айыпталып жатқан жоқ. Нақты сізге адамның санын айту үшін. Бұл жерде тек қана іс қозғалып тұр, қылмыстық іс дерек бойынша, уақиға бойынша. Ал облыстық білім басқармасының өкілдері бұл қайғылы жағдайға мұғалімдердің еш кінәсі жоқ дейді. Себебі оқиға мектептен тыс жерде болған. Әрине, балаларға да мұғалімдер айтып жатады ғой, жаңағы көлікке отыруға болмайды деген сияқты. Бірақ автокөлікті олар мектептен алмайды, мұғалімдер отырғызбайды, автокөлікті үйден алып отыр ғой балалар. Балаға көлікті беруге болмайды. Полиция қызметкерлері ата-аналарға осыны тағы бір ескертті. Ал екі жасөспірімнің өлімімен аяқталған жол апаты бойынша тергеу жүріп жатыр. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе облысынан.